Аллам берген махалда, азыр Нюкс қаласында жасап атырмын. Бұл жерде мен өнермечілікпен шұғылап атырпын. Мен су уақытқа дейін мектепте мұғалім болып келіп едім. Азыр пенсиядамын, пенсияда болып су өнермечілік тарауын рауыжландырып атырпын. Мен істеген жұмыстарым көрінесе, мүлілерімізді көрсетет тұрған қарақалпақ мүлі әйел қызларының көрінісі. Хәм өзерімізде өсет тұрған суға бақларға әйел қызлардың көрінісілерін саламан. Хәм соны мен бірге мінеке елімізге туристердің көп келуіне байланысылы кейінгі уақытлары жұмыстарының ішіне мүлі саз аспаптылары қарақалпақ мүлілерін көрсететін. Соны мен бірге мүлі өзеріміздің қарақалпақ отауы, яғни екінші атамасы қара үйді аталады. Хәм түйелерді істеп басладым. Жұмысларымды мінекей дүние жүзіне белгілі пайтақтымыздағы Советский атындағы музейге өз жұмысларымды тапсырамын. Сонымен бірге мінекей біздердің пайтақтымызға сондай туристердің көп келуіне байланысты мінекей сауға бап бұйымлар магазиндері бар, соларға тапсырамын. Хәм сонымен бірқатар Ташкенттен, Самарқанд уәлаяты, хәм Бұқара уәлаятларынан бұйыртпалар көп. Олардан қызығушылығы жүзде біздерге күшті. Мінекей мына қабақ сувенирімде қарақалпақ әйел қызларының жас өзгешелігіне қарап киінген киімдерінде көрінісілерін салып қойыппын. Міне мен мектепте 30 жыл жұмыс істеп, жас әулетқа осы қарақалпақ мүлділігін түсіндіріп бардым. Сонымен бірге мінекей кейінгі уақытлары мына сауға бұйымлар істеп шығарып жатырмын. Біздерге келген туристер қазір біздердің қарақалпақ мүлділігін қазір өз елдеріне апарып, өздері бетіне айтып жатыпты. Яғни біздердің мүлділігіміз қазір басқа елдердің қызығушылығына күшті болып жатыпты. Мен өзімнің жұмысларым арқылы қарақалпақстанды сувенир арқылы дүниеге танытып жатырмын.